күні бойы сергек болып жүру үшін таңертен қою шай немесе кофе ішіп аламыз. Ал бүгінде өміріңізді онсыз елестет алмайтын смартфондарымызды қуаттап алу үшін арнайы құрылғы немесе тоқ көзі қажет. Жұмыс істейтін компьютерлеріміз бізге ұзақ қызмет ету үшін оны да уақытылы тамақтандырып отыру керек. Техникалардың барлығын электр көздері мен желілер арқылы қуаттаймыз. Айналамыздың барлығы түстер мен қалыңдықтары әртүрлі сымдармен байланысып отыр. Бүгінде оларды электр қуатының көзі ғана емес, бүкіл өміріміздің нәрі десек те артық болмас. Тіршіліктің көзі жарық, қуат, коммуникация инфрақұрылымының барлығы кабельдер арқылы тарайды. Ал мынандай оптикалық кабель тарататын құрылғының көмегімен ел тұрғындарына телекоммуникациялық қызмет тарайды. Қазақстандықтардың интернеті, теледидары мен телефондары осы желілер арқылы жұмыс істейді. Мұндағы қуат қазір 22 децибелді құрайды. Армысыздар, эфирде Абайлаңыз импорт бағдарламасы. Кабель өндірудің стандарттары қандай және сапалы өнім қандай технология бойынша әзірленуі тиіс? Алдағы 10 минутта осы жайлы. Ғалымдардың айтуынша, бір адам күніне шамамен 50 электр құрылғыларды қосып қолданады екен. Бұл оның өмір сапасының деңгейі. Алайда, бұл көрсеткіш салынған сымдардың сапасына тікелей байланысты. Егер қысқа тұйықталу немесе электр сымдарының айқас матасуы орын алса, адамзат уақытша қажеттілігін сызғалады. Жоғары санатты үйгі шендерінде, сапалы жөндеу жұмыстары жүргізілген әдемі үйлерде тұрғысы келмейтін адам жоқ. Алайда әдемі баспанаға қоныстан бас бұрын оның ішіндегі электр сымдарының дұрыс талаптарға сай салынғанын тексеріп алған жөн. Әйтпесе қып-қызыл қаражат жұмсап, жөндеу жұмыстарын жүргізген пәтеріңізден бір сәтте айырылуыңыз мүмкін. 2016 жылынан бастап Астана қаласы бойынша өрттердің электроқұралдарының ақауынан тіркелген өрттердің саны 143, былтырғы жылы 225 көрсеткішті көрсетті, ол былтырғы жылмен салыстырғанда 35%-ға төмендеп тұр. Электроқұралдарының ақауынан пайда болатын өрттердің көбі сол қыс мезгілінде, өйткені жылдың маусым басталғалы бері электроқұралдарынан пайда болатын өрттердің сандары көбейді. Ал кейде құрылышылардың өзі ғимаратты жобалау кезінде арзан кабельдерді қолданады. Олар әдетте импорттық өнімдерді орнатады. Ал электроөнеркәсібі қызметкерлері сымдардың әл-ауқатын білместен кабельдерді біріне бірін жалғай салады. Проектирование кабель играет основную роль. Ғимаратты жобалау кезінде кабельдің орны ерекше. Олардың жеткізілетін жері мен пайдаланылатын орынның да маңыздылығын ұмытпаған жөн. Бұл іске жауапсыз қарауға болмайды. Осы орайда жобалаушылар қажетті салмақты алдын ала есептеп, талаптарға сай кабель таңдайды. Олардың барлығы қиылысуымен әзірленген материалының түрлері бойынша бөлінеді. Мыстан, алюминийден жасалынатындары болады. Яғни ғимараттардың тұрғызылу жоспарына жобалаушылар жауап берсе, құрылыс жұмыстарының сапасы өзге мамандардың мойнында. Білікті электроөнеркәсібінің мамандары тәжірибелеріне сүйене отырып, сымдардың сапасын бір қарағаннан біледі. Осылайша 15 жылдық еңбек өтілі бар Қанат Исабеков сапалы кабельді арзан қол өнімдерден оңай ажыратады. Тіпті олардың баспана тұрғындарына қанша жыл қызмет ете алатынын да айтып береді. Если уже на ощупь трогаешь кабель и... Кабельдің сапалысын оны қолмен ұстабаға анықтауға болады. Мәселен, жоғарғы оқшаулағышы жабысып қалмай, ортасында болса өнім сапалы деген сөз. Түрлі түсті кабельдермен жұмыс деген әлде қайда жеңіл. Мұнда көк, ақ, сары, жасыл түстілер болады. Осыдан 10 жыл бұрын Қазақстан нарығы бүгінгідей кең талғамысын алмағанда тез жанып, еріп, күйіп кететін кабельдер жиі кездесетін. Импорттық тауар сатушылары сымдардың металл құрамдастарын үнемдеп, диаметрін азайтатын. Ал қағаз жүзінде ондай өнімдер жоғары сапалы деп көрсетілетін. Өйткені тауарды тексеріп жатқан тұтынушыда болған жоқ. Нәтижесінде сымдар электр кедергілеріне шыдамай, шамадан тыс салмақ алып күйіп кететін. При покупке данной продукции... Бір өнімді сатып алғанда электр мамандары қажетті күш қуатқа шыдас беретін таңдайды. Егер қиылған жері 1,5 мм болса, ол 3,5 киловатт қуатқа шақталуы тиіс. Кейін мамандар оны техникасы немесе құрылғыларда таңдалған кабельмен байланыстырады. Егер ол 1,5 мм-ге жетпей тұрса, сым қызып кететін болады. То получается, провод у нас будет греться.
Жауапсыз өндірушілер сондай-ақ кейде сымның ішіндегі мысқа бөтен металдарды қосуы мүмкін. Әдетте Қытай өнімдерінің құрамы аралас келеді. Мысалы, шоғыр сым тарамдары жез жалатылған алюминийден болса, қағаз күйінде толықтай мыстан жасалған деп саудаланады. Сондай-ақ жездің өзін бөтен металдармен алмастыруы мүмкін. Мұндай өнімдер жылы өткізгіштік деңгейін төмендетеді. Ал қазақстандық кабель өндірушілер мұндай жауапсыз қадамдарға бармайды. Өйткені шикізат жеткілікті. Барлық қажетті шикізатты отандық өндірушілерден аламыз. Қазақстандық кабельдер өте ыңғайлы және көпке дейін қызмет етеді. Бұл олардың басты артықшылығы. Қазақстандық өндірушілер күштік, бақылаулық, телефон кабельдер мен өнеркәсіптік жұмыстарға арналған сымдарды жасап шығарады. Сондай-ақ, жергілікті зауыттар су асты электр қозғалтқыштарында пайдаланылатын кабельдерді өндіреді. Жалпы елдегі шоғыр сымдардың 6,5 мыңнан астам түрлі өлшемдері бар. Бүгінде қазақстандық өнімді кәсіби құрылысшылармен қатар жеке баспана иегерлері де таңдайды. Очень много разновидностей кабелей. Бүгінде нарықта кабельдердің түрлері де, оларды өндірушілердің де, маркаларының да қатары көп. Баға саясатынан бастап, олардың сапасына дейін түрлене береді. Қуантарлығы қазақстандық компаниялар сапасы жоғары өнім өндірушілердің алғашқы қатарында. Біздің жобалаушыларымыз да ел аумағында өндірілген тауарларды таңдайды. Кабельдердің сапасын оларды майыстырып тексеруге болады. Мыстан жасалған сымдар кем дегенде 30-40 рет бүгілуге шыдауы тиіс. Ал алюминий кабельдер 7-8 рет иіле алуы керек. Мемлекеттік стандарт бойынша жақсы шоғыр сымдар оңай майысып тез сынбауы шарт. Бізде кабельдер Россиядан, Қазақстаннан және Турциядан алып келінеді. Көбінесе сатып алушылар бізден қазақстандық өнімді сұрайды. Өйткені олардың сапасы мен бағасы Россия және Турция елдерінен өте тиімді болып келеді сапасы мен бағасы. Қолданыстағы ыңғайлы және сапасы мен бағасының үйлесімі қазақстандық тауарды шетел нарығына шығарды. Осылайша бүгінде жергілікті өнімді көрші мемлекеттермен қатар Грузия мен Беларусь елдері сатып алады. Соңғы жылдары кабель өнімдерінің экспорт көрсеткішінің жоғарылауы байқалуда. Осылайша өткен жылдың қорытындысы бойынша экспорт көлемі 1000 тоннадан асты. Қазақстандық кабельдерді негізгі тұтынушылардың қатарында Қырғызстан, Өзбекстан мен Ресей бар. Жалпы әлемде кабельдерге сұраныс артты. Әсіресе Орталық Азия, Иран мен Қытай елдерінен сұраныс көп. Бүгінде көптеген үйлерде ғаламтор желісі орнатылған. Оның үстіне соңғы бірнеше жылда интернетке қосылу жылдамдығы да күрт өскен. Қазір ғаламтор сымдарымен бірге телевидение мен телефон қызметтері де бірге тарайды. Бұл оптикалық кабельдердің арқасында мүмкін болып отыр. Ол бүгінде мыс шоғыр сымдарының орнын алмастыруда. Бір ірі провайдердің көмегімен 56,5 шақырым оптикалық кабель салынған. Егер бұрын сымдардың бұл түрі тек шет мемлекеттерден әкелініп отырса, бүгінде оны жергілікті өндірушілерге шығара бастаған. Мы эту продукцию протестировали на своих сетях. Біз бұл өнімді өз жерлерімізде тексердік. Бүгінде біз сапаны жақсарту мен сенімділікті күшейту турасында жұмыс жасап келеміз. Ұзақ мерзімге жасалған келісім шарттарымыз да бар. Біз барлық тапсырыстарды техникалық жағдайларға байланысты орындаймыз. Мәселен, тапсырыс беруші қажетті кабельдердің параметрлерін белгілеп, орындаушыға айтады. Ал өндіруші өз кезегінде тапсырысты уақытылы әрі сапалы орындайды. Кабельдердің иілгіштігі мен сыйымдылығы алдын ала белгіленеді. Нәтижесінде біз шоғыр сымдардың белгілі бір түрлерін ғана сатып алмай, тұтастай ірі тапсырыстарды саудалаймыз. Мамандардың айтуынша, жер үйдің құрылысында 100 шаршы метрге 200 метрден астам кабель қажет екен. Ал егер баспанаңызды қосымша жарықтандырғыңыз келсе, бұл көрсеткіш 250-ге де жуықтауы мүмкін. Бір көп пәтерлі үйді электр қуатымен қамтамасыз ету үшін сым өнімдерінің 5000-ға жуық метрі жұмсалады. Тек ғимаратты жобалау кезінен-ақ сапалы материалдарды қолданғаныңыз абзал.